Сәлем, достар! Айару копилкасын ашайын деп жатыр. Көрсетші достарыңа. Қандай копилкаң? Ауыр ма? Иә. Иә, дада. Ол қанша? 4? 4-ке толады, Айару, иә? Иә. Қазір ағасы копилка ашып береді, сосын санаймыз бірге бәріміз, иә? Әкел. Мә, аша. Төк. Мәзаған. Қайсы? Ақша бар ма? Тағы да. Мә. Ақша көп қой арада. Енді санайық, иә? Иә. Кеттік, санаймыз. Қанша мыңдық ол? 5000. 5. Аха, шығар енді қалғандарын. Достар, міне, Аяр өз жинады туған күніне, қазір есептейміз. Аяр 4-ке толады бұйырса. Енді осыған подарка алады өзіне, иә? Иә. А, нане. Бұл 10 000 теңге. Ол мете барым, наны. 5000 теңгелік, иә? 5. Қазір санаймыз бәріміз. Мынау Аярдың ақша жинағаны, копилкасынан шыққаны. Қанша шықты деп ойлайсыздар? Достар, Аяры 60 700 теңге жинаған, иә? Көрсетші. Мә, ақшасы көп Аярдың. И мына жерде тиындары көп. Сата, осы сата алам. Ертеңнен бастап өзі заттар сатып алады. Сосын оны да саламыз, иә, видеоға, иә? Сосын көресіздер, бізге лайк басып кетіңіздер, достар. Пока, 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 пока. Мені сиық сата. Мхм. Бата, бата, бата.